Сәлеметсіздер ме оқушылар? 7-ші сынып сабақтың тақырыбы параграф 38 пайдалы әрекет коэффициенті. Сабағымыздың мақсаты тепе-теңдікте тұрған денелер үшін күш моменттер ережесін тұжырымдау және есептер шығаруда қолдану. Өткен тақырып бойынша табалдырық сұрақтарына жауап береміз. Ең бірінші, денені бір орыннан екінші орынға қозғап апару күштің істеген жұмысы не деп аталады? Екінші, жұмыстың формуласы. Үшінші, жұмыстың орындалу тездігін сипаттайтын шаманы не деп атайды? Яғни формуласын жазамыз. Дененің жұмыс істеу қабілетін нақты көрсететін физикалық шама не деп аталады? Энергияның қанша түрі бар? Және де атап өтті. Күшті түрлендіріп, қозғалыс бағытын өзгерту үшін қолданылатын құралдар не деп аталады? Жай механизмдерге мыналар жатады, яғни түрлерін жазатын боламыз. Білім еліне саяхат арқылы біздер бүгін жаңа тақырыпты бастаймыз. Мәшинелердің қандай түрін алсаңдар да, олардың жұмыстарының бір бөлігі белгілі ортада, яғни ауада, сұйықта, қатты денелерде кедергі немесе үйкеліс күштеріне қарсы жұмыс атқаруға жұмсалады. Сөйтіп, механизмдерге берілген энергия олардың қозғалысқа келтіретін денелеріне тұтас күйінде жете алмайды. Осыдан барып механизмдер істейтін жалпы жұмыс және де пайдалы жұмыс деген ұғым енгізіледі. Механизмдердің өздерін қозғалысқа келтіретін жұмыс жалпы немесе толық жұмыс деп аталады. Механизмдердің басқа денелерді қозғалысқа келтіретін жұмыс пайдалы жұмыс деп аталады. Механизмнің немесе машинаның пайдалы әрекет коэффициенті пәк деп пайдалы жұмыстың толық жұмысқа қатынасын айтады. Яғни біздер пайдалы әрекет коэффициентін қысқаша түрде пәк деп атауымызға болады. Оның формуласы это тең болады. Пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөлеміз. Әдетте пәкті пайызбен көрсетеді. Сондықтан жоғарыдағы қатынасты 100%-ға көбейтеді. Сонда это тең болады. Пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөліп, одан шыққан санды 100%-ға көбейтеміз. Жұмыс пен қуат арасындағы тура пропорционалық байланысты ескеріп, пәкті пайдалы қуаттың толық қуатқа қатынасы арқылы өрнектеуге болады. Сонда это тең болады. Пайдалы қуатты толық қуатқа бөлеміз. Одан шыққан санды 100%-ға көбейтеміз. Мәшинелер мен механизмдердің пайдалы әрекет коэффициенттері әрқашан бірден немесе пайыздан кем болады. Яғни пәкті бірге тең болатын қозғалтқыштарды жасау мүмкін емес. Өйткені толық жұмыс дененің механикалық әрі ішкі жылулық энергияның өзгерісі арқылы сипатталады. Ал пайдалы жұмыс тек механикалық энергияның өзгерісін білдіреді. Сондықтан да бізде пайдалы жұмыс толық жұмыстан кіші болып келеді. Яғни ірі қондырғылардың пәктері 30 немесе 40%-дан аспайды екен. Дегенмен, мәшинелер мен механизмдердің пәгін үздіксіз жоғарылатудың мүмкіндігі шексіз мол. Пәкті сәл көтерудің өзі ғылым мен техника үшін аса табыс болып қабылданады. Отын қорының қарқынды азаюына байланысты энергияны үнемдеп пайдаланатын қозғалтқыштар мен қондырғыларды жасау алда тұрған үлкен міндеттердің бірі болып саналады. Әртүрлі механизмдердің ішінде сағаты әзірге пәгі ең жоғары механизм болып табылады. Оның пәгі 90%-дан жоғары болып келеді екен. Енді сіздерге осы формулаға байланысты есеп. Яғни бірінші есеп, иіндіктің ұзын иініне 2,5 кН күш түсіріп, қысқа иініне бекітілген массасы 1 тонна жүкті көтереді. Жүк 0,8 биіктікте көтерілгенде иіндіктің күш түсірілген нүктесі 4 метр төмен түсті.
иіндіктің пайдалы әрекет коэффициенті қандай дейді. Яғни ең бірінші есептің берілген жазамыз. Яғни массасы 1 тонна. Одан кейін біздер күшті F әрпімен белгілейміз. Одан кейін бізде 2 биіктік берілген, яғни H1, H2 деп аламыз. Енді бізге халықаралық бірліктер жүйесінде тоннаны килограммға ауыстырамыз, ал килоньютонды ньютонға ауыстырамыз. Ал ана жерде бізде биіктіктер метрмен берілген, оларды біздер сол күйінде қалдырамыз. Яғни 1 тонна бізде оның 3 дәрежесінде килограмм, 2,5 килоньютон 2500 ньютонға тең. Ары қарай есептің формуласы ең бірінші иіндіктің, яғни пәктің формуласын аламыз. Яғни это тең болады пайдалы жұмысты толық жұмысқа бөліп, одан шыққан санды 100%-ға көбейтеміз. Одан кейін пайдалы жұмыстың формуласын аламыз. Келесі толық жұмыстың формуласын аламыз. Одан кейін жүктің салмағының формуласын аламыз. Келесі шешуіне келетін болсақ, ең бірінші жүктің салмағының формуласына қойып есептейміз. Яғни бізде ана жерде G еркін сөудеуі 9,8 ньютон бөлінген метр. Оны көбейтеміз, оның 3 дәрежесінде килограммға. Сонда бізде оның 4 дәрежесінде ньютон болады. Одан кейін пайдалы жұмыстың формуласын орнына қоямыз. Яғни оның 4 дәрежесінде ньютонды көбейтеміз 0,8 метрге, сонда 8 көбейтілген оның 3 дәрежесінде джоуль. Одан кейін толық жұмыстың формуласына қоямыз. Яғни бізде F 2500-ге тең, H2 бізде 4 метрге тең. Сонда бізде болады оның 4 дәрежесінде джоуль. Ең соңында иіндіктің пәктің формуласын қойып, яғни 8 көбейтілген оның 3 дәрежесінде джоуль бөлінген оның 4 дәрежесінде джоульді. Оны көбейтеміз 100%-ға, сонда 80% болады екен. Яғни иіндіктің пайдалы әрекет коэффициенті бізге 80%-ды береді екен. Жауабы 80%. Сіздерге үйге тапсырма 38-ші тақырыпты оқып, 5-7-ші жаттығудың есептерін шығару. Назарларыңызға рахмет.